Мен Бабажанов Басбеков, Фердауси ауылдаман. Біз елбасымызға үлкен алғысымызды, рахметімізді айтамыз. Бізді осы құрылыстар бастап жатыр. Елбасымызға рахмет. Осы оразада біз бәрін Алладан көреміз. Осындай мұсибат болды, біз келдік мына. Бізге жақсы күтіп жатыр. Барлығы жақсы, жағдайымыз зор. Ешқандай кемшілік жоқ. Бәрі көмек келіп жатыр. Үкімет тарапынан біз ризамыз өте. Баланың барлық сабақтар болып жатыр. Барлық жағдай жақсы. Аяқ киім, тамақ бәрі келіп жатыр. Бәрі ешқандай кемшілік жоқ бізде. Киім мәселесі қалай? Киім мәселесі бәрі бар. Бізге келіп жатыр. Барлығы бар. Ешқандай кемшілік жоқ бізде. Бәрі нәрсе бізге жеткілікті. Елбасымызға рахмет, президентімізге де рахмет. Бәрі нәрсені қарастырып жатыр, жеткізіп жатыр. Кемшілік, ешқандай кемшілік жоқ. Облыс басшыларына рахмет, Келес ауданы әкімшілігіне рахмет. Бізге бәрі нәрсені жеткізіп беріп жатыр. Ұзын уақыттар ауданына бойы қашым деп күн түні бізбен бірге жүріп, бізге бәрі нәрсені кемшілікті жеткізіп жатыр. Аллаға шүкір, бәрін біз Алладан көреміз, ешкімді қапашылығымыз жоқ. Рахмет барлығына. Барлық нәрсе жеткілікті, Аллаға шүкір. Наурызов Надыр, Фердауси.